Жаңбыр мен қар жауады. Алдағы күндерге арналған ауа райы болжамы жарияланды. Синоптиктер алдағы күндері еліміздің басым бөлігінде жауын-шашын болып, тұман және желдің күшеюі болады деп болжайды. Кезеңнің басында атмосфералық фронтальды бөлімдердің өтуімен республиканың басым бөлігінде жауын-шашын, жаңбыр, қар, солтүстік шығыс жартысында қар, жаяу бұрқасын, көктайғақ, оңтүстік жартысында жаңбыр жауып найзағай болады. 19 наурызда Алматы облысының, Жетісу облысының таулы аудандарында қатты жауын шашын, жаңбыр қар күтіледі. Жауын шашынсыз ауа райы тек еліміздің батысында болады деп болжанды. Антициклонның енуімен кезеңнің екінші жартысында жауын шашынсыз ауа райы күтіледі. Республика бойынша тұман, желдің күшеюі болжанады. Температуралық фонға келетін болсақ, айтарлықтай өзгерістер күтілмейді. Тек кезеңнің екінші жартысында Қазақстан Республикасы солтүстік батысында, солтүстігінде, орталығында, шығысында ауа температурасы түнде 7-20 градусқа дейін аяз. Күндіз 0-8 градусқа дейінгі аязға дейін төмендейді деп күтілуде. Ауа райы қаншалықты бұлыңғыр болса да, көңіл-күйіңіз әрдайым ашық болсын.